түркістан облысының әкімі өмірзақ шөкеев қатты жауған нөсердің салдарынан бірнеше көшелерді су шайған төле ауданының жағдайын біліп қайтты селден жапа шеккен тұрғындардың көкейіндегі мәселелерді оңтайлы шешу мақсатында олармен кездесіп су шайған жерлерге бақылау жүргізді табиғаттың тосын мінезін тантуына қарсы шаралар мейлінше күшейтілген аудан әкімі бауыржан омарбековтың төрағалығымен тасқын зардаптарын жою жөніндегі құрылған жедел штаб жұмыс істейді үш жүзден астам азаматтан құрылған жұмыс топ қазіргі таңда тынымсыз жұмыс істеуде су шайыған үйде болған облыс басшысы нөсерден келген қауіпті яғни еңгір өзенінің арнасынан асуына орын алған жайттың залалдарын толықтай жоюды тапсырды жалпы табиғатты аялап ұстау өзен бойларының тазалығын сақтау тікелей азаматтық борыш адамзаттық міндет біз көрген қоқыс қалдықтары дәл сол судың арнасынан асып кетуіне бірден бір себеп бол әкімдікпен жасалынатын жұмыстар жүйелі жүргізілсе де тұрғындардың тікелей жауапкершілігіндегі тазалық жасалмаған сондықтан мұндай жағдайлардың алдағы уақытта қайталанбас үшін тиісті жұмыстар атқарылып жатыр бұл жұмыстарға 126 қызметкер 31 арнайы техника 14 мотопомпа жұмылдырылған көршілес сайрам түлкібас ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері де көмекке келген айта кетейік алтыншы мамыр күні қатты жауған нөсерлі жауын шашын салдарынан төле би ауданы ленгір қаласындағы леңгір өзенінің деңгейі өзінің суды өткізу мүмкіндігінен 3 есе көтерілген су басудың салдарынан құлаған немесе бұзылған құрылыс нысандары жоқ өзен жағалау бойындағы екі тұрғын үйдің аулалары мен қораларына су кіріп 6 сарай 16 аула 1 монша мен жазғы асхананы су шайып өткен сонымен қатар көктерек су жинау ғимаратының жұмысы тоқтатылып ленгір қаласының шығыс бөлігіндегі үш нан астам үй ұңғымалар арқыы уақытша ауыз сумен қамтамасыз етілуде келтірілген залалдарды қалпына келтіру жұмыстары өз жалғасын табады салтанат рүстембек мади жаппарханов қойғамдық қоғамдық телеарнасы